Бүгін дүниежүзілік демікпеге қарсы күн. Осы дертті емдейтін дәрігер мен пульмонологтар мамырдың алғашқы жұмасында осы күнді атап өтеді. Астанада бронх демікпесін бақылау уақыты деген тақырыпта 10 күндік басталды. Сол аралықта аталған аурудың алдын алу шаралары түсіндіріліп, демікпеге шалдыққандарға өзін қалай күту керектігі туралы кеңестер беріледі. Әлемде бронх демікпесімен ауыратын 300 миллион науқас бар бүгінде. Ал бізде әр 100 мың адамның жартысына жуығы осы дертке шалдыққан. Қазір демікпені емдеу тәсілдері көп. Тұқым қуаламаса, сырқаттың алдын алуға болады. Өкпе қызметінің ұйқының бұзылуы көбіне аурудың алғашқы белгілері саналады. 60-70 жылдармен дәрігер енді кеңес уақытында дәрігер болған, бұл аурудан көп адамдарда көз жұмған болатын. Дәрігерлердің басты міндеті сол бұл демікпені бақылауда ұстау, бұл демікпені асқындырмау. Ал қазіргі таңда біздің медицина көп әжептәуір алға кетті деп санауға болады. Сондықтан осы демікпенмен күресетін жағдайымыз бар.